Өзге ақпараттармен жалғастырсақ, 15-ші қыркүйек пен 15-ші қараша аралығында өз таңдауыңыз бойынша қалаған емханаңызға тіркелуге болады. Қаламызда медициналық санитариялық алғашқы көмек көрсету ұйымдарына тіркелу науқаны бір айдан бері жүргізілуде. Ал сіз тіркеліп үлгердіңіз бе? Ендеше, назарларыңызға арнайы медициналық орталықтың бірін ұсынамыз. Нөмірі 14-ші емдеу орталығы биылғы жылдың қаңтар айында ашылып, жоғарғы дәрежеде қызмет көрсететін медициналық мекемелердің қатарына кіріп отыр. Жаңа аппараттар, білікті дәрігерлер, тазалық, қатаң талап барлығы да осы жерде. Жыл басынан бері емдеу орталығына 16 мыңға жуық адам тіркелген. Барлығы да денсаулығына қажетті қызмет түрлерін өз уақытында және тегін алуда. Айта кетерлігі, емхананы таңдау науқаны 2 ай. Таңдауым түскен себебі, мен осы Еңбекші ауданының тұрғынымын. Бұл жерге мен көшіп келгенім 2 жыл болды қалаға. 2 жылдың ішінде мен тіркелдім, және мен отбасымен бірге тіркелдім. Бұнда қызмет көрсету өте жоғары. Барлық қызметкерлер өте сыпайы, келген қонақтарды өте жақсы күлімсіреп қарсы алады. Дәрігерлер де өте сыпайы, және өз уақытында қызмет көрсетеді. Жалпы сақтандыру мәртебесіне қарамастан барлық азаматтар тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемінде ем алуға құқылы. Ал жоспарлы емдеуге жатқызу, бейінді мамандардың қабылдауы, қымбат тұратын тексерулерден өту және жоғары технологиялық ем алу үшін мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде сақтандырылған болуы шарт. Нөмірі 14-ші орталық емханасына тіркелушілер бір ғана өзін растайтын төлқұжатымен келіп, көптеген қызмет түрлерін ала алады. Осы 14-ші емдеу орталығының жұмысына жалпы көрсеткен қызметіне мен қанағаттанамын. Барлық жағынан өте врачтары, дәрігерлері өте кіші пейіл, мейірімділікпен қарайды. Көп нәрсені тегін өтеміз, өзіме қажетті жаңағы емдеуге байланысты өзінің жаңа тексерілуге өзі дейміз жаңағы мына өкпені түсіру сол жағынан бәрі тегін болады. Нөмірі 14-ші емдеу орталығы барлық жеке сала мамандарымен қамтылған. Атап айтсақ, окулист, отоларинголог, ревматолог, акушер-гинеколог, педиатр, невропатолог, кардиолог, хирург, уролог, психолог, социолог мамандары. Күндізгі стационар бөлімі, физиотерапия бөлімі, функционалдық диагностика аппараты, цифрлық рентген аппараты, калькоскоп, сургидрон құрылғыларымен қамтылған. Емханамызда күндізгі стационарымыз бар. Және де оңалту орталығы бар. Оңалту орталығында бізде қазір барлық аурулар емделеді. Оның ішінде көбінесе инсульттан кейінгі оңалту орталығымыз бар. Инфаркттан кейінгі ең соңғы кездері осы аурудың жаңару түріне байланысты пневмония көбейді. Пневмониядан қалып қойған, айтқан кезде последствия дейді ғой, сондай болған науқастардың көбісі бізде осы оңалту орталығына кеп ем алып емделуде. Медициналық ұйымды еркін таңдау құқығы азаматтарға ыңғайлы жағдай тудырады. Себебі әрбір тұлға денсаулықтың маңыздылығын түсінеді. Және өзінің, отбасының денсаулығын білікті мамандардың қолына табыстағысы келеді. Сол себепті Аймауытов 122 көшесінің бойында орналасқан нөмірі 14-ші емдеу орталығы тәжірибелі білікті дәрігерлермен бірге барша Шымкент қаласының тұрғындарына сапалы қызмет түрін көрсетуде аянбай еңбек етпек. Маржан Жорабай, Талғат Елеубеков, Рауан Тастабеков, жаңалықтар.